2020 жылға дейін елімізде 7000 шақырымнан астам жол жаңартылады. Нұрлы жол бағдарламасы аясында жүзеге асатын ауқымды жоба өңірлерді шұғыла қағидаты бойынша Астанамен байланыстырады. Бүгінде 4 бағытта күре жолдардың құрылысы жүріп жатыр. Астана-Павлодар тас жолы. Құрылысы 3 жыл бұрын басталған мына күре жолдың 383 шақырымы жаңартылмақ. Қазір бұл жердегі 15 учаскеде жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Мұнда қызу еңбек. Өйткені жыл соңына дейін Екібастұзға апарар автомагистральді салып бітіру қажет. Дорога прекрасная. Жол ғажап. Бұл жерде сенімді жүре аласың. Күре жолда жүк көліктері көп қатынайды. Бірде бір шұрық тесігі жоқ екенін көріп отырсыздар. Автомагистральдің жарамдылық мерзімі 50 жыл деп ойлаймын. Бұл Астана мен Шығыс Қазақстанның екі ортасын жалғайтын орталық шығыс дәлізі. Жалпы 2020 жылға дейін дәл осылай шұғыла қағидаты бойынша барлық аймақты елордамен байланыстыру жоспарда бар. Өңір аралық авто жолдары желісін құру үшін 7000 шақырымға жуық күре жол жөнделмек. Тың жоба Нұрлы жол бағдарламасының аясында жүзеге асып жатыр. Биылғы жылы осы бағдарлама бойынша біз 4400 шақырымда құрылыс жұмыстарын жүргіземіз. Ең басты жобалар ол орталық оңтүстік, орталық шығыс, орталық батыс, орталық солтүстік. Орталық оңтүстікті айтсақ, былтырғы жылы жылдың аяғында біз Астана-Теміртау арасында жол қозғалысын аштық. Биылғы жылы Теміртау мен Қарағанды арасында жол құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал батыс Еуропа батыс Қытай дәлізі халық игілігіне берілді. Мұндағы құрылыс жұмыстары толық аяқталған. Елордасы Астанадан Жасын Біркенов және Бахтияр Арза, хабар 24.